Маңғыстаудағы ауа райына байланысты біраз жерлерді су алып кетті, біраз үйлер суға кетті, біраз адамдар жоғалып кетті, біраз көліктер батып қалған. Сол батып қалған көліктердің арасында менің де көлігім бар. Мен 3 Қытай азаматшасын, яғни туристерді алып, Бозжыраға жақындаған кезде көлігім батып қалды. Оны мен 3 туристті шығарып алып, жолға қарай жаяу кеттім. 2 сағат бойы желмен, жаңбырмен жағаласып. Бозжыраның жолына батып қалдық. Аяқ қол барлығы үсіп болды. Сезбей жатыр. Жолға әрең жетіп алдық. Алдымыздан жақсы жандар кездесіп, көмектесіп жүрген болатын. Барша атсалысқан, көмектескен адамдарға Алла разы болсын, Алла берекетін берсін. Ол туристерді Жаңаөзенге жеткіздік. Жаңаөзеннен Ақтауға таксиге отырғызып жібердік. Келесі күні мәшін шаруамен айналыстық. Мәшін шықты, аман есен ауылға жеттік. Тіріміз барымыз, Аллаға шүкір. Бірақ бір айтып кететін жағдай бар. Менің қиналып тұрғанымды көріп, туристермен жатқанымды көріп, сол жағдайды пайдаланып, нормально ақша жасап қалғысы келген сөз иесін табады. Сондай бір жағдай болды да, сол зат ұнамай қалды. Олардың сұраған ақшасы менде бар, мен берер едім. Бірақ мен сияқты сөйтіп жолда қадалып қалған адамдар көп та, и оның барлығының жағдайы керемет емес, бәрінде ондай ақша жоқ. Сонда ол адамдар қалай болады екен? Сонда бір-бірімізге деген бауырмалдылығымыз, адамгершілік деген қайда қалып? Анақта жан-жақта туристер келіп жатыр, кетіп жатыр. Сонда туристер, қазақтар анандай, Қазақстан халқы мынандай деп жаман пікір қалдырамыз ба біз? Сонда жігіттер қою керек ондай нәрсені. Сол 5-10 теңге үшін сен байып кетпейсің, мен аштан өліп қалмаймын. Ар-намыс қайда сонда? Тағы да айтып кетем, барша көмектескен, атсалысқан жандарға Алла берекетін берсін. Адамдар сол жерде өздерін шығынға батырып, адамдарға көмектесіп жатқан адам көп. Мен ойламаймын, что олардың барлығы миллионер деп, ақшалары көп деп. Бәрі де қарапайым халық. Солай. Жүрегіміз қаған білгенбіз, құламаған еміз мүлде біз, көк аспан мен көк туас.